Bir tuar ğalım Qanış Satbayevtin tağdırı turalı Qanış telehikayasının toluq metrajdı nuskası bugünden bastap kinoteatrlarda körsetiled. Filmge ğalımının 1926-1934 jıldardağı ömürü negiz bolğan. Geologtın Qarpaqsay jerindegi ırı tauken infrakurlımın aşu jolındağı enbegi suretteled. Ömür bayandık dramanın senariye jazuşı Medeu Sarsekenin Qazaqtın Qanışı romanmen tikelei baylanıstı. Bir jarım sağatlıq filmde Qanış İmantayılının mıhtı geolog qana emes, сондай ақ ондаған баланы аштықтан аман алып қалған ерекше тұлға екені көрсетілген. 2 ай ішінде түсірілген туынды қазірдің өзінде бірнеше халықаралық марапатқа ие болып үлгерді. Biz en bastısı sol auran körsetkimiz geldi, sol vaqtı, sol zamandağı aurasın. Biz endi Astanada tüsürdük, bizim Ulttık Üniversitette şimdi pavilon jasadık, odan keyin Bayanaulğa bardık, odan keyin Jezqazğanğa bardık, odan keyin Satbayevqa bardık, odan keyin Qarsaqbayğa bardık. Qanış ağamız qay jerde boldı, sol jerlerin jerlerinde barıp ne bolsa da bir sahna bolsa da tüsüremiz, bizge ol kerek dep. Сондай идеямен жасағанбыз. Тау тұлғалы академикті сомдауға 300-дей үміткер ниет білдірген. Солардың арасынан Әсет Есжанның бағы мен бабы қатар шапты. Театр және кино актері бұл рөл оның паспортына айналғанын айтып, кинодағы қызығы мен шыжығы қатар жүрген сәттерімен бөлісті. Түнімен тек шаттау, күнімен съемка, көзіміз қызарып, сонда режиссердің айтқаны бар, мына сенің шаршап көзіңнің қызарып жүргені образыңа келіп тұр, өйткені Қаныш атамыз мынандай шаруаның бәрін бір демалып жүріп бітірмеген шығар. Сондықтан кейбір сосындай қиындықтар образдың сәтті шығуына көмегін тигізген сияқты. Көрсетілімнен шығып, тамаша бір әсер алдық. Керемет туынды шығыпты, үлкен жұмыс жасалған көрініп тұр, үлкен команда болған, сол жылдағы бір керемет атмосфераны көрдім өз басым. Тамаша кино.